Сиқырлы сөз бар әлемде, барлығы оны біледі. Алайда соны айтуды ұмытып кетіп жүреді. Алғыс қой ол сөз, досым-ау, қуантар жанды жылытып, рахмет деп айтсаң баршаға, жіберер мұзды жібітіп. Жылы сөз айтып баршаға, адамнан алғыс алайық. Қуаныш сыйлап ортаға, бақытқа барды салайық. Алло, здравствуйте. Я очень ценю вашу помощь. Шын жүректен алғыс айту оңай.